азарсың, жұртым азарсың. Азарыңның белгісі. Азарсың, жұртым азарсың. Азарыңның белгісі. Құрамалы қорғанды үйің болады. Айнымалы төкпелі биің болады. Халыққа бір тиын пайдасы жоқ, ай сайын бас қосқан жиын болады. Ішіне шынтақ айналмайтын ежірей деген ұлың болады. Ақыл айтсаң ауырып қалатын бедірей деген қызың болады. Алдыңнан кес-кестеп өтетін кекірей деген келінің болады. Ішкенің сары су болады. Берсең итің ішпейді, бірақ адам оған құмар болады. Қиналғанда шапағаты жоқ жақының болады. Итпен мысықтай ырылдасқан еркекпен қатының болады. Азарсың, жұртым азарсың. Азарыңның белгісі. Жас баладан биің болар, жас балшықтан үйің болар. Ат жақсысы арбада болар, жігіт жақсысы саудада болар. Көлдің суы бітіп табаны қалар, аттың жүрегі кетіп шабаны қалар. Жақсының атағы кетіп азабы қалар, әулиенің аруағы кетіп мазары қалар. Сөздің маңызы кетіп самалы қалар, сөйтіп ақылы жоқ санасыздың заманы болар. Ертеңіне сенбейтін күнің болады, бетіңнен алып түсерінің болады. Алашу бар тілің болады, дүдәм алдау дінің болады. Әйелің базаршы болады, еркегің қазаншы болады. Жылқы жұлдыз болады, қой күндіз болады. Кейбір жерге теңеледі, әйелерге теңеледі, көл теңізге теңеледі, сүйрегізге теңеледі. Ақыр заман адамы сағынып тамақ жемейді, ашшыны ашшы демейді. Тапқанын олжа дейді, алхам білгенін молда дейді. Бір-біріне қарыз бермейді, шақырмаса көрші-көршіге кірмейді. Сарылып келіп тосады, құны жоқ қағазды судай шашады.